6 шілде күні 78 сағаттық мегатон марафоны өз жұмысын бастады. Бұл жоба мүмкіндігі шектеулі жандар үшін армандар мен мақсаттарына бір қадам жасауға таптырмас мүмкіндік. 3,5 тәулік бойы Silkway университетінде 7 команда өз идеяларын жүзеге асырып, жобасын қорғайды. Алғаш рет ұйымдастырылып жатқандықтан қатысушылар саны 35-пен тоқтаған. Ал идеясы көпшілік қолдауына ие болған қатысушылар атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірігіп жұмыс жасап, қаржыландырылуға мүмкіндік алады. Мегатон ол хакатон сияқты жоба, бірақ хакатонда айтишниктер жұмыс жасаса, мегатон форматында мейкерлер жұмыс істейді. Яғни, мына өнер тапқыштар дейді ғой, өнер тапқыштар өз идеяларын, өзінің прототиптерін іске асырады. Кімдер үшін? Мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін. Бізде мысалы Шымкентте, жалпы Қазақстанда, жалпы әлемде мүмкіндік шектеулі адамдар енді көп деп айтпасақ та, аз демесек та, біраз бар. Олар туылғаннан болады, болмаса әртүрлі апаттардан пайда болып қалады. Соған осы мегатон жобасы Тель-Авив университетінің қауымдастығымен ұйымдастырылуымен осы алғашқы рет Шымкент қаласында, біздің мегаполисте өтілуде. Ертеңнен бастап 3,5 тәулік бойы 78 сағат форматында олар күні-түні сол бір ай бұрын идеяларын осы жерде іске асырады.